Кеше Алматыда 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиада ойындарының алауы тұтанды. Эстафета алауы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде басталды. Алматы әкімі Бауыржан Байбек эстафета алауын бірінші бастап, одан кейін Рио Олимпиадасының чемпионы Дмитрий Баландинге табыстады. Байрақты бәсекенің алауын спортшылардан басқа қоғам және өнер қайраткерлері қала көшелерімен алып жүріп, салтанатты шара Республика сарайының алдында аяқталды. Шарада сөз сөйлеген қала әкімі Қазақстан құрамасына жеңіс тілеп, халықаралық жарыстың маңыздылығына тоқталды. Универсиада ойындары бұл тек студент жастардың саясы ғана емес, бұл әлем халықтарының достық пейілі мен көтеріңкі көңіл күйінің жарқын көрінісі. Дүниежүзілік спорттағы ауқымды дода елбасымыздың қолдауымен қасиетті Қазақ жерінде Алматы қаласында тұңғыш рет өтіп отыр. Универсиада алауын тұтату рәсімі еліміздің барлық өңірлерінде өтіп, оған 100-ден астам жоғары оқу орындарының студенттері қатысты. Астанадағы Назарбаев университетінде алауды елбасының өзі тұтатты. Еліміздің мыңнан астам азаматы оны алып жүру құрметіне ие болды. Міне универсиада алауы Алматының төріне де келіп жетті. Баршаңызды бүгінгі қуаныштарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Айта кетейік, универсиада алауы еліміздің барлық өңірінде жағылып, біртіндеп Алматыға жеткізілген болатын. Кеше барлық шырағдандар бір арнаға тоғысып, салтанатты түрде үлкен тостағанда алаулады.